Ассалаумалейкум, барлықтарыңызға қалайсыздар? Амансыздар ма? Бүгін күндеріңіз сәтті өтсін. Біз эфирге келдік, магазиннен шықтық. Бүгін Ханзаданың 4-ші кезеңі болады. Білмейміз ғой біз қай орында келе жатыр. Вообще непонятно. Тырысып жатыр енді. Кеше 97-лердің сайысы болды. Жақсы. 97-лер алдағы короче реакциядан гала құрда салды. Садақ атылды. Білесіздер, ол жер көрген шығарсыздар. Монголияда біздің жер. Қазір көресіздер. Неге екені сәлден кейін көресіздер. 14 дозда көресіздер. Неге Монголия деп айтып жүрген бұл кісіні? Менікі вообще болған шығар. Сіздікі еңбек сабағы болды. Қайырлы кеш достар, бізде эфир бітті. Маған керемет осындай сыйлықтар келді. Сіздерге рахмет үлкен қолдаушылар. Кешеде осындай сваға келген болатын. Сіздерге рахмет үлкен. Фрукты міне. Күшті екен бірақ. Сағаты бар ішінде. Партмені міне. Үлкен рахмет. Алла разы болсын сіздерге қолдаушылар. Мен риза болдым сіздерге. Рахмет үлкен. Бақытты болыңыздар. Ақашан күліп ойнап жүріңіздер. Мопед үйренем дейді, мынаны айдап. Прикиньте, мопед айдай алмайды екен. Мен айдай аламын, механиканы чуть-чуть. Но мен машина неудобно. Наразы, бірақ мына жақта бірақ бәрі мопед айдайды. Машина редко көресің. Осындай машиналар жүреді ары кетсе. Bu жақта андай Геленваген, Камри, Lexus, BH деген сияқты машиналар көрмейсің. Чисто осындай мопедтер ғой. Кетті енді Макс үйреніп жатыр, нормально? Бастамас. Бері қарай кесе енді. Мына табиғат әдемі болып тұр ғой кәдімгі. Сіз қиналып бұрылып жатсыз, Негізі тез үйренетін жігіт едім ғой. Соны айтамын, нормально сияқты негізі, Бола ма екен? Точно кеттік па? Қорқып тұрғаным бар сәлпен. Өмірім саған тапсырдым онда. Жақсы айдап келатсыз пока. Мен Құдайдан тілеп келатырмын, алдымызда ештеңе шыққанбасын деп ше, мопедтер көп шығып кетпесін деп. Ойбайын. Мына кісі әйтеуір аман есен бір жерге алып келді. Мына жақта біз кеше күндіз болдық. Сол жаққа алып келді енді. Өмірін сеніп тапсыруға болады екен. Смысл жизни всего 3 слова. Готовы? Біз ұйықтан тұрдық. Таң азанмен мотоциклмен бір судың жағасына келдік, короче. Мотоцикл айдап келдім, короче. Сөйтіп астын ашайын деймін, ашамай қалдым. Көрдің ба саған, өмірін сеніп тапсыра алады екен. Шлемді алып кетем ма деп қорықтым да, шлемді. Ашамадым екен, сөйтіп басыма келіп болдым. Окей, нағыз мен сөйтіп кетсін жүр дейді. Камерасы кішкене 70-ші жылдардан кетті. Әжеден көріп түсіреді екен. Беріп тұрып түсіріп атқан ше? Бәле саған. Жақсы екен. Жалғыз жүреді, осындай адамдар ұнайды. Жалғыз өзі өмірге, әлемге похуй да. Фотоаппараттарын алып атты, кішкентай кетіп қалады. Бұлтып сфоткать деп қойып ше. Жақта кішкене автопатима бір бәле болып отыр. Короче, мына жаққа келіп ағады екен. Мына көкем әлі жазып отыр бір бәле деп. Классыстарының атын жазған ба, түсінбедім. Не жазған? Бірнеше жазып отыр. Қол өнер шеберлерімен отырмын. Ортаңғы балды алдым бүгін. Қазір жанымда кілең қол өнер шеберлер отыр. Ой, міне Гала отыр. Мына жақта ой, қол өнер шебері Бека отыр. Негізі Бекаға киіз үй жасап келді екен. Бұл тақия істеп келді. Дулыға. Остановка істеп келді. Өте қол өнер шебері. Мына жақта ой, міне ақ үй істеп келген кісі отыр мына жақта. Белый дом бізде де бар. Сенікі бірақ 8-ге лайық болды бауырым, бірақ мына кісінікі енді бірдеңе айтқысы келіп отыр. Бірге лайықты болды ма, әлде минус бір болды ма менікі? Сен негізі оны рахмет бірақ саған. Сен бәрін құтқарып кеттің негізі. Біраз адамдікі бірге лайық болып еді. Екеуміз құтқарып десейші. Гала екеуі бәрін құтқарып келіп отыр мысалы. Екі. Әңгіме қылып, арқа-жырқа әңгіме қылып отыр. Киіз үй анау керек болса Бекаға хабарласасың. Аккаунт тастап кетейін. Ұйықтамай келдім. Түнімен болғанда... Кәні таныстырып келіңізші?
мынау есіктері ашылып жабылатындай ақ тұрып жасап қойдым. Арнайы есіктермен. Мынау дәу ағаш еді, мұны кесіп. Телевизоры бар ғой ішінде. Телевизоры бар. Мынандай кнопкасымен жанады негізінде, просто үлгермей қалдық. Светімен кеш батқан кезде мына жаққа свет түседі, әдемі вид береді. Ана ағашқа да свет жанады. Қослайық ауылы дейді. Қослайық ауылы деген атымен ғой. Мына жерде 6 бақаны бар дегендей. Мына тастарды айтсаңыз. Молодец, сәттілік енді көреміз, кім қанша ұпай алатынын, және басқа ұлдардың жасағанын көреміз. Ал екінші номерлі бізде Нұрсұлтан. Киіз үйі, міне осындай өз сияқты дәуіма ұзын. История болды бұл киіз үйдің істеу кешкі сағат 8-ден бастап. Бүгін обедке 1-ге дейін 1 сағат ұйқымен істедім. Қолды кесіп әйтеуір барынша амалдап жасағанымыз бар еді. Міне ішінде неше түрлі нәрсесі бар. Домбырасы бар екен. Иә, мейлен ештеңе. Мынау не? Сандық ол. Сандық, иә? Кешке бәріміз отырып қымыз ішеміз деп отырық осының ішінде. Үшінші номерлі Жанболат бізде. Киіз үйіңіз қайсы? Киіз үйім мынау. Енді таза еңбек Жанболаттікі, өзіміз көрдік, тігіп жатқанын көрдік. Міне ішінде ағаштары бар. Бетін аяқтан көрсетті оңай болады. Иә. Міне ағаштарын өзі кесіп, темірін өзі бәрін өзі жасаған. Оюларын өзі кескен. Барлығы тек қана қолдан шыққан нәрсе, ешқандай дайын нәрсені алмадық. Солай еңбектендік, таң атқанша ұйықтамадық. Сәттілік. Міне осындай еңбектер. Әдемі негізі. Ерекше болды. Ішіне ұқсамай ма? Енді 4-ші номерлі Бекзат. Киіз үйіңіз қайсы? Бәрі енді. Тақта менікі. Міне ғой тұр ғой өзі. Тұр ғой. Ерекше бірақ шашақымен шәнді меніңше. Өте әдемі Бекзат. Деп айтайын десем, өтірік айта алмаймын. Бірақ ерекшелік бар ғой. Достар енді бәрі прикол ұстап отыр. Қараңызшы, бәрінікі бірдей. Менікі ерекше. Иә? Әдемі. Бұл өмірде ең бастысы ерекше болу. Ерекше. Любойымыз қандай способ болса да. Сіз өзі сондай бір кішкентай заттарды жақсы көресіз. Кішкентай, өзім кішкентай. Укулеле. Любой ценой өзіңе внимание аударды дейді ғой. Әдемі ме мысалы? Иә, қолдау. Міне, Нұржан айтпақшы остановка. Не, каск сияқты басқа келетін дулыға бар ғой, андай дулыға. Қазір мені сөгіп тастамаңыздаршы, өзі прикол ұстап жатыр, өз-өзіне. Бәріміз ойнап айтып жатырық, әзіл. Негізі сәттілік тілейміз. Негізі ұнады ғой, ойнасаңызшы. 5-ші номерлі бізде Нұржан, міне. Мына, сәл ары қояқшы, міне мен киіз үйім. Өте осындай кардондан жасадым. Астын ашып көрсек болады. Мына жер, коробка былай майыс кете бергеннен кейін мынандай шеңбермен істедім. Одан кейін бәрі көбісі айтып жатыр екен, екеуі бір жерде бәрі материал бір ғой деп. Біз екеуміз бір үйде тұрамыз. Одан кейін бір материалмен істедік бәрі. Осындай керемет киіз үй шықты. 5 деген балды алдым. Мен разымын. Ұнады өте. Мен артыда емеспін, алдыда емеспін, ортасында жүргенімді қуанышты болып тұрмын. Міне бізде 6-ші номерлі Ғалымжан. Киіз үйі. Көрмеген жандар болса, негізі өте креативный. Мұнда ата-апасы отыр. Мынау көрпе төсектері. Мынау ше? Бұл стөл, дастархан. Мұнда кәдімгідей өзінің қолымен жасалған көрініп тұр. Өйткені клейдің іздері бәрі көрініп тұр екен. Негізі өзіңіздің қолыңызбен жасасаңыз өте әдемі болып тұр. Иә, ішкі несін көрсетейін деген атмосферасынан негізі былай жасап келуге болатын. Просто бәрі бірдей болған екен, сәл ерекшеліп. Өте креативный. Қазір көретін боламыз енді эфирде қандай ұпай алатыныңызды. Негізі сәттілік. Рахмет. Енді 7-ші номерлі Шерхан. Киіз үйі өте ауласы кең киіз үй екен. Иә, өзі сондай. Мынау атты қалтасына салып, сөйтіп тұғып кіргізді енді студияға. Жоқ ана жиналысқа кешіп келе жатқан ат қой өзі. Собрание болмады, хандар сияқты. Мен төбесінен қарап көрейікші. Болды, ағай көрмей қой. Бұл неге бұндай? Бұл ана жауып қоятын ғой, күн суығанда түнде ше бүйтіп. Аяғында жеп болу керек, бірақ негізі бәрін өзінің қолымен жасады. Иә, бәрін өз қолымен іштім. Қазір енді ұпай санын көретін боламыз эфирде. Жіберіп алмаңыздар. Өзіңізге ұнады ма? Әлде бір үлгермей қалған? Үлгермей қалдым, ішін істеп үлгермей қалдым. Ішін ұйымдастырғыңыз келді. Есі осындай. Естіп жүрген осыға короче. Рахмет көп, баша қолда. 8-ші номерлі Диас. Білмеймін неге екенін, әлі ұпай саны айтылмаса да көңіл күй жоқ.
Неге ондай? Уайымдап тұрмын. Уайымдап тұрсыз. Негізі киіз үйім мінекей өте әдемі, яркий болып тұр. Іші де аккуратный, өте ұқыпты жасаған. Әрбір оғын өзім кесіп өзім істедім. Шаңырағына дейін көрініп тұр. Мынау керегесіне дейін шын керек екені көрініп тұр. Мынауның киіз екені көрініп тұр. Енді білмеймін, көреміз алда қандай ұпай беретін. Диастың ұқыптылығы осы жерде де байқалып қалды негізі. Және де бір элементтерін бағана эфир басталмай жатып істеп жатқан, осыны өзінің қолымен тіккеніне мен өзім куә болып қалған едім. Қазір енді сәттілік тілеймін. Және де 9-шы номерлі біздің Ханзадамыз Тимур. Сіздің киіз үйіміз. Сізге ұпайыңызды айтып қойды. 6 ұпай Негізі берді. өте жақсы көрсеткіш. Жақсы көрсеткіш. Алдыңғылардың бірі болып тұрсыз. Енді таныстырып өтіңіз. Ол 6 ұпайдың себебі мен ойлаймын түнде ұйықтамай жасадық, соның нәтижесі деп ойлаймын. Мен бұл таза киізден бұл. Мынау негізі бір Таза киіз, өзі киіз. Қойдың жеңнен салған киіз. Үйсінің жан-жағында коробкамен алды ашылмайды, өкінішке орай. Таза сіздің ішіңізге кіруге болмайды. Таза қол өнер бұл жерде. Ешқандай бір нәрсені әкеліп жабыстыру, ондай нәрсе болған жоқ. Таза қол өнер, ұйқысы өткен 4-5 сағаттық нәтижелі. Негізі көрініп тұр, барлығы өз қолымен жасалған. Мынау қалай кетті? Бұл тоже коробка. Одан кейін бетіне Өте яркий болып әдемілік тұрды. болғансын жабыстыра алған болатын. Өзіңізге ұнап тұр. Жалпы өзінің көңілінен шығып тұр. Әдемі. Сәттілік енді. Бұйырса сәттілік, 6 ұпай жаман емес негізі. Ассалаумағалейкум, қымбат. Қалайсыз Арке? Саламатсыз ма, жақсы. Кешіріңіз, просто өте дәмді су ішіп жатқан ғой. Қайсысы қандай су? Мұнтаздай таза ақсай суы. Дәмін көрдіңіздер ма? Ішіп көрдіңіздер.